Астанада Мұстафа Шоқай атындағы нөмірі 51-ші мектеп гимназиясында Мұстафа Шоқай бүкіл түркі жұртының перзенті атты 2-ші халықаралық ғылыми тәжірибелік конференция өтті. Іс-шараның басты мақсаты Мұстафа Шоқайдың мағыналы өмірі, қызметі мен шығармашылық мол мұрасын насихаттау мен өскелең ұрпақты ұлттық рух пен отан сүйгіштікке, қоғамдық белсенділік пен адамгершілікке тәрбиелеу. Сонымен қатар конференция жұмысының аясында Түркия мемлекетінің Стамбул қаласындағы Мимар Синан көркем өнер университетінің профессоры, тарих ғылымдарының докторы Әбдуақап Қараның Кеңес одағының түркі әлемі саясаты Мұстафа Шоқай атты кітабының тұсаукесері өткізілді. Бұл жинақ қазақ, түрік, орыс және француз тілдерінде басылып шықты. Атаулы топтамаға Мұстафа Шоқайдың бір ғасыр бұрын жарық көрген 120 мақаласының ең өзекті 41-і таңдалған. Ел ордасында жиналып Мұстафа Шоқайдың туған күні конференция өтіп отыр. Мен оған Стамбулдан тарту ретінде Мұстафа Шоқайдың 4 тілде шығарған кітабымды әкеліп отырмын. Өткен жылы француз тілінде шығарып едік, енді биыл сол кітап 3 тілде қайта жарық көрді. Қазақ тілінде, түрік тілінде және орыс тілінде. Өткені Мұстафа Шоқайды тек қана өзіміз танып білуге тиіс емеспіз. Ол халықаралық әлемдік деңгейде ұлы тұлға, сондықтан біз оны әлемге де паш етуіміз керек. Қазіргі таңда бір бізге ұсыныс жатыр. Бұл кітапты ағылшын тілінде шықса деген ниет келіп жатыр. Әсіресе Еуропадағы қазақ жастарынан осындай өтініш келді. 18 жылдық тарих бар осы білім беру мекемесінде 2 жыл бұрын Мұстафа Шоқай есімі берілген болатын. Сол кезде аз ғана уақыттың ішінде осы мектебіміздің музейі ашылды. Бұл музей Қазақстан Республикасы бойынша ең жалғыз Мұстафа Шоқай атындағы музей болып табылады. Музейімізде бүгінгіні 550-ден астам экспонаттар қойылған. Бұл әлемнің түкір-түкірінен әкелінген экспонаттар. Соның айғағы Мұстафа Шоқайдың түпнұсқа портативті машинкасы. Былтырғы жылы мөр арнайы табысталды. Жұбайы Мария Горинаның осы концерттік бағдарламасы түпнұсқа. Қолжазбалар бізде ең бір құнды экспонаттардың бірі болып табылады. Жалпы бүгінгі шараның аясында пленарлық отырыс, сонымен қатар секциялық отырыс қарастырылған. Ең бір атаулы деп айтатын шараларымыздың бірі